Биыл оңтүстік аудандардағы шаруаларды қуаңшылық шөп шығымының төмендігі ақбөкен мәселесі алаңдатып отыр. Сондықтан қазталовты қожалық иелері суармалы егістікті жандандыруға көшкен. Суармалы егістікті қолға алғандардың бірі Ақпатер ауылындағы Ерғожа шаруа қожалығы. Кәсіпкер қазір орақ науқанына кірісіп кеткен. Бірнеше жыл бұрын қуаңшылықтың кесірінен жем шөп дайындауда қиындық болды. Сондықтан көп жылдық шөп егуге бел будық. Осы мақсатта 146 миллион теңгеге жаңа техника сатып алдық, дейді қожалық иесі. Құрылғы электр желісінен қуат алады. Бір шақырым жерді суландырады. Тамшылатып суару үшін қолданылатын екі фрегаттың әрқайсысы айналдыра 500 метрге дейін су шашады. Былтырғы жылға енді ектік, бірақ енді киіктің көптігіне байланысты электропостокпен қоршаған болатынбыз. Ол электропостогымызды бәрін сүйреп кетті, одан ешқандай пайда болмады, сондықтан өнім алмадық былтырғы жылы. Енді биылғы жылы 7 километр осы 250 гектар жерді сеткімен арнай алматтан алдырып қоршап, 5 метр сайын стойка қойып, сонымен қоршадық. Биылғы жыл жаман емес, бірінші енді жыл осы егін өнім алайын деп тұр. Шаруашылықта 5 адам жұмыс істейді. 2 комбайн, 2 трактор, шөп тегіш техника бар. 3 шабындықтан соң алқаптарды қысқа дайындаймыз, дейді шаруалар. Отбасылық кәсіпке ұлдары қолғабыс етеді. Мен отбасының ортаншы баласымын. Мен мына шөпке егіндікке көмектесіп, мал шаруашылығына көмектесіп, папама көмектесіп жүр, поляны суарып, тағы да басқа нәрселерді. Сол әкем үстін жалғастырып жүрген. Жүр. Техникаларды жөндеуін қарап, соларды тағы да басқа үйренемін. Шаруашылыққа жаңа технологияларды енгізу мол өнім алуға мүмкіндік берген. Кәсіпкер келешекте тозығы жеткен электр желілерін ауыстыруды көздеп отыр. Гүлден Аюпова, Мейірбек Бисекешев, Саид Семиғолла, Ақжайық ақпарат.